Сәлем оқушылар, қош келдіңіздер. Біздің бүгінгі викторинамыздың тақырыбы бұл Тәуке хан тақырыбы. Сіздерге дауыс бәрі жақсы естіліп тұр деп ойлаймын. Егер жақсы естіліп тұрса, лайк басып, бір кері байланыс беріп жіберейік. Сонымен бізде бірінші сұрақ. Тәуке ханның билік құрған кезеңі. Мен мына жерде цифрларды айтамын, сіздер сол жерде 1, 2, 3, 4, 5 деген сияқты цифр жазсаңыздар болады. Немесе жылдарын айтсаңыздар болады. Онда бастасақ. Бірінші сұрақ. Тәуке ханның билік құрған кезеңі: 1. 1538-1580, 2. 1598-1628, 3. 1629 және 1652, 4. 1680-1715 және 18. Қайсы деп ойлайсыздар? Кім бірінші жауап береді екен? Давайте. Кім бірінші жауап береді екен? Бізде мына жерде бірінші жауап берген. Так. Құрманәлі деген оқушымыз, жарайсыз, молодец. Давайте Құрманәлі үшін лайк басып қойып, жарайсыз Құрманәлі, молодец. Бізде бұл жерде дұрыс жауап болады: 1680, 1715 және 18 жылдар. Қалған варианттар болмайды. Неге болмайды? Себебі 1538-80 бұл Хақназар ханның билік құрған уақыты. 1598-1628 бұл бізде Есім ханның билік құрған уақыты. 1629 және 52 бұл бізде Жәңгір ханның билік құрған уақыты. Сол себепті бізде төртінші вариант болады. 4 деп айтқан оқушылар, жарайсыздар. Керемет. Қаңтар 30-дан 20-дан 20 алып кетіңіздер. Келесі сұрақ. Жәңгір ханның ұлы кім? 1. Тәуке, 2. Есім, 3. Тәуекел, 4. Батыр. Қайсы болады? Куиз қайдан алсақ болады дейді. Куизді маған қазір шығаруға бола ма екен? Жоқ екен. Қазір мен көрсетемін. Сол жаққа маған WhatsApp-қа жазып алсаңыздар болады. Айтпақшы, айта кетейін, біз бүгін өтіп жүрген Тәуке хан тақырыбы сіздерге 2026 ОБТ-да келетін тақырыптардың біріне жатады. Сол себепті бүгінге барынша активно жақсылап қатысып отырыңыздар. Себебі бұл мен ұлттық тестілеу ортаға бекіткен кітаптар негізінде құрастырғам. Яғни сіздер қазір жауап берсеңіздер, естеріңізде жақсы қалып, ертеңгі күні қаңтар ОБТ-дан жақсы балл алып шығасыздар деген ойдамын. Куизді осы нөмірге WhatsApp-қа жазып ала аласыздар. Так, ары қарай ойынды жалғастыра берейік. Сонымен, Жәңгір ханның ұлы кім? Бұл Платнима апай дейді. Так, куиз бағасы 100 теңге тұрады. Өйткені мен бұл куизді жасаймын, менің уақытым кетеді, мен сұрақтар құрастырамын. Мысалға, мына жақта менде тест базалар бар, өте көп сұрақтар. Бүгінгі Тәуке ханна мен осыны бірінші құрастырамын, кітаптан жасамын. Сосын сіздерге берем. Бұған уақытым кетеді. Сол себепті мен ойлаймын 100 теңге самый низкий сумма деп ойлаймын енді. Зато тегін берсең, оның қадірін білмейді. Ол бір жерде жатады. Ал сен төлесе, оқушы міндетті түрде алып оны қарайды. Зато сен бір рет алып, оны 50 рет, 100 рет ойнай аласың. Сонымен ары қарай жалғастырамыз. Жәңгір ханның ұлы. Бұл жерде қайсы болады бізде? Жарайсыздар. Бізде бұл жерде дұрыс жауап болады: Тәуке. Жәңгір ханның ұлы бізде Тәуке. Келесі сұрақ. Тәуке ханның билік еткен уақыты не деп аталады? 1. Қазақ хандығының әлсіреген уақыты, 2. Қазақ хандығының құрылуы, 3. Қазақ мемлекетінің алтын ғасыры, 4. Қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман. Қайсы болады бұл жерде? Кім бірінші жауап береді екен? 1, 2, 3, 4. 3-4 кеп тұр ғой апай дейді. Ол Байбеков, мына жақта менің күнде эфирге кіретін оқушыларымда кіріп отыр екен. Жарайсыздар, қош келдіңіздер. 3-4 негізі, екеуі кеп тұр, бірақ көбіне мына жерде мағынасына қараңыздар. Қазақ ханның әлсіреген уақыты бұл Қасым хан қайтыс болғаннан кейінгі уақыт. Яғни 16 ғасырдың 20-30 жылдары. Бұл Қазақ ханның әлсіреген уақыты, сол уақыт. Қазақ ханның құрылуы бұл Керей мен Жәнібектің кезеңі. Енді қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман дегенде кішкене келіп тұр, дұрыс айтасың Байбеков. Бірақ қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған деген бұл кішкене бір тұрақты тіркеске жатады. Яғни бейбітшілік заман дегенді білдіреді бұл. Сол себепті бұл жалпы бейбіт заманды білдіретін мағына. Сол себепті бізде дұрыс жауабы болады бұл жерде: Қазақ мемлекетінің алтын ғасыры. Осылай 3 деген оқушылар жарайсыздар. Қаңтар 30-дан 20-дан 20 алып кетіңіздер. Келесі сұрақ.
1710 жылы Қарақұмда өткен құрылтайдың негізгі мақсаты қандай болды? 1. Жоңғарларға қарсылық ұйымдастыру. 2. Бұхарларға қарсылық ұйымдастыру. 3. Қырғыздарға қарсылық ұйымдастыру. 4. Қазақтар, яғни орыс казактарына қарсылықты ұйымдастыру. Ал кім бірінші жауап береді екен бұл жерде? Сонда бұл жерде қайсы болады? Жарайсыздар. Бұл жерде бірінші жауап берген аяқты мен таппай қалдым, бірақ бірінші жауап берген оқушы бізде Алт деген оқушылар, Али, Алт, Нурик деген оқушылар бар екен, Шенбаев деген оқушылар, және тағы басқа оқушылар. Жарайсыздар. Бұл жерде дұрыс жауап болады, жоңғарларға қарсылықты ұйымдастыру. Керемет. Келесі. 17 ғасырдың екінші жартысында орыс-қазақ келіссөздерінің негізгі тақырыптары болған мәселелер. 17 ғасырдың екінші жартысы. Сонымен біріншісі жоңғарлармен одақ құру. 2. Тұтқындарды қамау. 3. Солтүстік шекарадағы жерді, яғни орыс казактарына беру. Және 4-шісі шекаралық сауданы дамыту. Ал қайсы болады екен бұл жерде? Емі 3 деп жатқандар ойланыңдар. Қараңыздар, солтүстік шекарада жерді орыс, казактар деген орыс казактары, мынау орыс казактары. 3 деп жатқандар ойланыңдар. 1, 2, 3, 4. Өкінішке орай мына жерде қате жауап беріп жатқан оқушыларымыз да бар екен. Бұл жерде былай, жоңғарлармен одақ құру емес, өйткені жоңғарларға жалпы сол орыс және орыс қазақтардың келіссөздерінің мақсатында Тәуке хан жоңғарларға қарсы орыстармен одақ құрғысы келген негізі, яғни бірігіп жоңғарларға қарсы тұрайық деген мақсат болған. Одан кейін тұтқындарды қамау емес, тұтқындарды алмасу болады. Бұл жерде яғни тұтқындарды алмасу болған. Одан кейін солтүстік шекарада жерді қазақтарға беру емес, керісінше солтүстік шекарада жерде сол жақта туындап жатқан мәселелерді шешу болған. Яғни құрдан-құр қазақ хандығы өзінің жерін орыстарға құрдан-құр жайдан-жай бермейді. Ол сол жақта шекарада мәселені реттеу болған. Бұл жерде дұрыс жауабы болады бізде шекаралық сауданы дамыту. Яғни 17 ғасырдың екінші жартысында орыс-қазақ келіссөздерінің негізгі тақырыптары болған мәселелер, ол 1. Шекаралық сауданы дамыту, одан кейін солтүстік шекарадағы туындаған мәселелерді шешу, одан кейін тұтқындарды алмасу және жоңғарларға қарсы одақ құру болған. Керісінше варианттар болғанда мыналардың барлығы наоборот болған ғой. Кеттік. Келесі. Тәуке ханның заңы не деп аталады? 1. Яса, 2. Ескі жол, 3. Қасқа жол, 4. Жеті жарға. Айтамыз. Қасқа дейма? Дұрыс айтасыздар, жарайсыздар, керемет. Әрине, бұны барлықтарыңыз білесіздер деп ойлаймын. Ескі жол, Есім ханның ескі жолы, Қасым ханның қасқа жолы, және Яса деген жасақ деп айтады. Бұл яғни Шыңғыс ханның заңы. Сонда бізде болады бұл жеті жарға, Тәуке ханның заңы. Айтпақшы оқушылар, достарыңыз болса шақыра отырыңыздар, бірге талдап, бірге естеріңізде қалсын. Келесі сұрақ. Тәуке хан 1710 жылы жоңғарларға қарсы 300 өкілдерін қайда жинады? 1. Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде, 2. Қарақұмда, 3. Күлтөбеде, 4. Сарайшықта. Қайсы болады бұл жерде? Әрине дұрыс айтасыздар, жарайсыздар. Бұл жерде дұрыс жауап болады бізде Қарақұмда.
Келесі сұрақ. Қазақ хандығында қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заманда билік етті кім? Тәуке, Жәңгір, Есім, Тәуекел. Мана бір сұрақта қазақ хандығының алтын ғасыры деген тақырып болды да, сол жерде айтқандарыңыз енді дұрыс келеді. Яғни бұл ханға байланысты оның хандығына екі сөзбен сипаттайды. Біріншісі қазақ хандығының алтын ғасыры деп береді кейбір жерде. Ал кейбір сұрақта қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман деп береді. Енді айтқандарым дұрыс келеді. Жарайсыздар, молодец. Жарайсыздар. Дұрыс жауап болады бізде бұл жерде Тәуке хан. Келесі сұрақ. Тәуке хан билігі кезінде қазақ хандығы қай елмен жақындасуы басталды? 1. Хиуа хандығымен, 2. Бұхар хандығымен, 3. Қытаймен, 4. Ресеймен. Давайте тез-тез айтып жауап беріп үйренейік. Өйткені қазір сіздер тез-тез жауап берсеңіздер, ертең нағыз тестте отырған кезде де тез-тез жауап беріп үйренесіздер да. Өйткені сіздерде уақыт шектеулі болады ғой енді ол жақта да. Бұл жерде қайсы болады? Дұрыс айтасыздар, бұл жерде дұрыс жауап болады бізде Ресеймен. Келесі сұрақ. Тәуке хан жоңғарларға қарсы құрылтай өткізді қай жылы? 1680, 1718, 1710 және төртіншісі 1715. Шашатын тақырып қойнауды. Жарайсыздар. Прям осындай күшті настрой болатын болса, ертең күні жақсы тесттен жоғары бала аласыздар деп ойлаймын. Осындай мынау шашатын тақырып қой, давай білем деп барлық активно қатысып отқан оқушыларшы. Өйткені сен қазір білсең, ертең тестте де қиналмайсың да. Өйткені тестте сенде стресс болады, напряжение болады, қысым болады. Сол кезде біліп тұрсаң, есінде жақсы қалады. Жарайсыздар. Дұрыс жауап болады бізде. Бұл жерде 1710. 1715-18 деген даталар бұл Тәуке ханның қайтыс болған даталары. Кейбір жерде 1715, кейбір жерде 1718 деп береді. Ал 1680 Тәуке ханның хан тағына отырған уақыты. Сонда дұрыс жауап 1710. Келесі сұрақ. 17 және 18 ғасырдың аралығында жоңғар тағына отырғаннан кейін жоңғарлардың сыртқы саясаты белсенді сипат алды. Қай қонтайшыдан кейін? 1. Қалдан Серен, 2. Үстемір, 3. Себен Рабдан, 4. Батыр. Ал дұрыс жауап беріп жатқандар да бар, қателесіп жатқандар да бар мына жерде. Қателескендер де бар, дұрыс жауап беріп жатқандар бар. Кім бірінші жауап береді екен? Мына жерде қараңыздар. Бұл жерде бізде дұрыс жауап болады Себан Рабдан. Неге бұл жауап болады? Қараңыздар, Батыр қонтайшы бұл Орбұлақ шайқасын жасаған қонтайшы осы Батыр қонтайшы. Яғни қазақ хандығында Жәңгір хан билік еткен тұста жоңғар хандығында Батыр қонтайшы билік еткен болатын. Мына Өстемір деген бұл қазақ ханынан Керей Жәнібек бар ғой. Сол қазақ ханынан Керей Жәнібек болған кезде жоңғарларда Өстемір деген қонтайшы болған. Қалдан Серен бұл Абылай ханның тұсында жоңғарлардың хан тағына отырған қонтайшы. Яғни нақтырақ айтқанда Абылай хан жоңғарларға тұтқынға түседі ғой. Сол кезде осы Қалдан Сереннің қызы Абылай ханға ғашық болған деген сияқты бір ақпараттар бар. Бірақ ол қаншалықты рас, өтірік ол жай белгісіз. Бірақ Көшпенділер деген бір кино бар, тарихи кино. Сол кинода да Қалдан Сереннің қызы Абылай ханға ғашық болғанда көрсетіледі. Яғни Қалдан Серен бұл Абылай ханның тұсында билік еткен қонтайшы. Өстемір Керей Жәнібектің тұсында, Батыр Жәңгір ханның тұсында. Сонда бізде 17-18 ғасыр аралығында жоңғар тағына отырғаннан кейін жоңғарлардың сыртқы саясат белсенді сипат алды бұл Себан Рабдан кезінде. Келесі сұрақ. Тәуке ханның билік еткен жылдары қалай бағаланады? 1. Қазақ ханының құрылуы кезі, 2. Жаугершілік заман,
3 қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман. 4 хандықтың әлсіреген кезі. Енді мына жерде сұрақты 2 рет қайталанып кетті енді. Иә, жарайсыздар. Дұрыс айтасыздар, жарайсыздар. 4 деп айтқан адам бар екен не? Жаугершілік заман дейді? Қайталай келе береме жоқ, просто мен просто 2 рет қайталанып кеткен сұрақ екен ғой. Мен негізі қайталанбайтын. Жаугершілік заман деген болмайды оқушылар, өйткені ол соғыс заманы дегенді білдіреді. Қазақ ханның құрылу кезеңі ол Кереймен Жәнібектің тұсы. Хандықтың әлсіреген уақыты бұл Қасым хан қайтыс болғаннан кейінгі 16 ғасырдың 20-30 жылдары болатын. Сонда Тәуке ханның билік еткен жылдары қалай бағаланады? Бұл қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман. Келесі сұрақ. Қазақ хандығының Ресеймен жақындасуына ықпал етті қандай жағдай? 1. Жоңғарлармен соғыс, 2. Хивалықтармен күрес, 3. Бұхарлықтардың шабуылы, 4. Ноғайлардың шапқыншылығы. Мына жерде кейбір сұрақ неге 2 рет қайталанып айтайын ба? Себебі оның шынымды айтсам, мен ұйқым келіп отырып жасағам ғой. Ұйқым келіп отырып жасаған кезде андай, в общем, ұйқым келіп отырып жасағам. Сол кезде байқамай қалғам ғой, бір сұрақ 2 рет қайталанып кеткендігі ше. А потом еще мына жерде мысалға бір рет сен жариялап опубликовать жасағаннан кейін сен қайтадан оны редакциялай алмайсың да. Чтобы қайтадан редакциялайын десең, саған снова қалай жариялауға тура келеді да. Солай. Сол себепті бір сұрақ 2 рет қайталанып кетіп ұйқым келіп отырып жасап отырған кезде. Сонымен бұл жерде дұрыс жауап. Қазақ хандығының Ресеймен жақындасуына ықпал етті. Бізде бұл әрине жоңғарлармен соғыс. Кеттік. Жоңғарлармен соғыс деген оқушылар жарайсыздар. Қаңтар ауылдан 20-дан 20-ға кетіңіздер. Келесі сұрағымыз. 1710 жылы Қарақұмда жоңғарларға қарсы күресті ұйымдастыру үшін құрылтай өткізген хан. 1. Абылай, 2. Есім, 3. Тәуке, 4. Жәңгір. Әрине. Бұл жерде дұрыс жауап болады бізде әрине Тәуке хан. Келесі сұрақ. 19 ғасырда орыс ғалымы Левшин Тәуке ханды теңеді кімге? 1. Рим императоры Юлий Цезарға, 2. Спартаның ақылгөйі Ликургпен, 3. Афина философы Сократқа, 4. Александр Македонскийге. Мына сұрақ нағыз ұбытылары кейде кеп қалады оқушылар, естеріңе сақтап алыңыздар. 19 ғасырда орыс ғалымы Левшин Тәуке ханды кімге теңеді? Жарайсыздар, молодец. Бұл жерде дұрыс жауап болады. Бұл жерде дұрыс жауап болады. Бізде Спартаның ақылгөйі Ликургпен теңеген болатын. Ликург деген оқушылар жарайсыздар, молодец. Келесі сұрақ. 19 ғасырда орыс ғалымы Левшин Спартаның ақылгөйі Ликургпен теңеді қай ханды? Жаңа Ликургпен кімді теңеді деп сұрадық. Енді мына жерде Ликургпен қай ханды теңеді деп сұрап жатырмын. Яғни бір сұрақты айландырып қойып жатырмын ғой. Шатастыру үшін. Чтобы сіз бір жағынан шатастыру үшін, екінші жағынан естеріңізде жақсы қалу үшін. Өйткені сіздерге тестте осылай шатастырып та береді. Бірде ханның атын сұрайды, бірде оның жылын сұрайды, бірде оны кімге теңегенін сұрайды деген сияқты. Сонымен, бұл жерде дұрыс жауап болады кім? Әрине, дұрыс айтасыздар. Бұл жерде дұрыс жауап болады бізде Тәуке хан. Келесі сұрақ. 7 жарғы заңдар жинаған жасауға қатысқан билер. 1. Жиренше Төле Сабалақ, 2. Балпық Сырым Бала, 3. Қазтуған Шалкез Жиембет, 4. Төле Қазбек Әйтеке. Бұл жерде ең көп дұрыс жауап болады бізде 4 деп көбісі айтқан екенсіздер, жарайсыздар.
бұл жерде айта кетейін, Қазтуған Шалкиіз Жиенбек дегеніміз бұл жыраулар. Сол аты таныс болса, бұлар жыраулар. Қалғандар жай сіздерді шатастыру үшін былай жазыла салған варианттар. Бұл жерде дұрыс жауап болады бізде Төле, Қазыбек, Әйтеке. Келесі сұрақ. Ұлы жүздің бас биі Төле, Балпық, Әйтеке, Қазыбек қайсысы болады? Ұлы жүздің бас биі. Я, бұл жерде дұрыс жауап болады бізде Төле, яғни ұлы жүздің бас биі Төле би. Келесі сұрақ. Абылайдың билік басына келуіне ықпал еткен би. 1. Жиенбек, 2. Бұхар, 3. Қазыбек, 4. Төле. Абылай ханның билік басына келуіне ықпал еткен би. Ал қайсы деп ойлайсыздар? 1. Жиенбек, 2. Бұхар, 3. Қазыбек, 4. Төле. Алай айтамыз. Офыңа сұраққа апай дейді. Ой, сен үшін оңай болса қуаныштымын. Тарих кімге оңай болады? Когда оқушы білетін ол сұрақтың жауабын білсе, оған оңай болады. Ал егер оқушы ол сұрақтың жауабын білмесе, оған қиын болады. Мен оңай болған қуанып тұрмын, өйткені саған қазір оңай болса, демек сен қаңтар облысын 20-дан 20 алуға толықтай шансың бар деген сөз ғой. Сонымен, бұл жерде дұрыс жауап болады. Абылайдың билік басына келуіне ықпал еткен би бізде бұл Төле би. Келесі сұрақ. Орта жүздің бас биі кім? 1. Әйтеке, 2. Қазыбек, 3. Балпық би, 4. Бала би. Орта жүздің бас биі. Мына жақта орта жүздер бар болса, әу деп қойыңыздар. Лайк басып қойыңыздар. Мен де орта жүзбін. Орта жүздің біздің Тауке ханның тұсында, немесе Тауке ханның тұсында біздің бас биіміз болған бұл кім? Әрине Қазыбек би. Орта жүздегілер әу деп қойыңыздар, бір уақыт лайк басып. Келесі сұрақ. Ресеймен достық қарым-қатынас орнатуды қолдаған би. 1. Жиенбек, 2. Әйтеке, 3. Төле, 4. Қазыбек. Ресеймен достық қарым-қатынас орнатуды қолдаған би. Ал дұрыс жауап бергендеріңізде бар, қателесіп жатқандарыңызда бар. Сол себепті мына жақта жоғарыда жауап берілген нәрсені соған қарап жауап бере саламыз. Дұрыс жауап беріп жатқандар да бар, қате жауап беріп жатқандар бар. Сонымен айтатын болсақ, бұл жерде Ресеймен достық қарым-қатынас орнатуды қолдаған би бізде бұл Қазыбек би. Қазыбек би қолдаған болатын. Келесі сұрақ. Кіші жүздің аға биі. Ал кіші жүздегілер бармыз ба мұнда? Кіші жүздер бар болса әу деп қояйық, бір уақыт лайк басып, бар екеніңізді білдіріп деген сияқты. Жаңа орта жүздегілер білдірді. Мысалы, мен де орта жүзбін деген сияқты. Ал кіші жүздегілер барсыздар ма? Міне көріп атырым, жарайсыздар, кіші жүздегілер бар екен. Мә, орта жүзден көп сияқты ғой. Орта жүз, бізден кіші жүз асып кетті. Кіші жүздегілер көп екен, оказывается. Сонымен, кіші жүздің аға биі. Бұл жерде дұрыс жауап болады, әрине, Әйтеке би. Келесі сұрақ. Әйтеке би кіші жүздің аға биі болды. Неше жасында? Кіші жүздегілер бала десе, лайкты 3000-ға толтырып салып тұрмақ. Даже 5 минут өткен жоқ, мықты. Кіші жүздегілер негіз мықты болады бар ғой. Мойындайсың ғой. Сонымен, Әйтеке би кіші жүздің аға биі болды. Неше жасында?
бұл әрине 30 жасында. 30 деген оқушылар жарайсыздар. Келесі сұрақ. Жоңғарларға қарсы шайқасқа қатысқан би. 1. Әйтеке, 2. Бұхар, 3. Жиенбет, 4. Қазыбек. Жоңғарларға қарсы шайқасқа қатысқан би. Бұл жерде ол заманда билер оқушылар бір аумақтың басшысы бола алады. Және жоңғарларға да соғысқа қатысатын болғанда, егер мүмкіндігі бар болып тұрса, мысалы қартаймай соғыса алатын болса, соғысқа қатыса алатын болған. Соның бірінде бұл кісі жас болғанда, жас кезінен аға би болған. Сол себепті ол жас болып тұрып соғысқа қатыса алды. Мысалы төле билер, ол кісілерден жастары келіп не істеді ғой, енді қартайды. Бұл жерде Жиенбет деген оқушылар, сіздерге қайта мен жазып жатырмын ғой. Жиенбет деген ол жырау. Ол Жәңгір мен Есім ханның тұсында өмір сүрген жырау. Жәңгір хан туралы, Орбұлақ шайқасы туралы кино бар. Сол киноны көрсеңіздер, сол кинода Жиенбет жырау көрсетіледі. Как раз ана Орбұлақ шайқасына да қалай дайындалып жатқандығы, ол кезде Жиенбет жырауды қандай үлес қосты, сол кинода көрсетіледі. Жиенбет деген сол жырау. Айтпақшы, осы жаңашылға қарсы демалыс беріледі. Сол демалыста как раз ана курстарыңыздар бәрі кішкене тоқтатылады ғой. Сол демалыстарыңызда Қазақстан тарихтан тарихи кино көріңіздер. Ол уақыттарыңыз болса әрине. Өйткені сол кинолар көре отырып естеріңізде қалады. Ақпарат естеріңізде екі есе қалады. Мысалы, соның бірі Жиенбет, сол Орбұлақ шайқасы деген кино ютубта бар, тегін тұр. Сол кинода Жиенбет жырау көрсетіледі. Орбұлақ шайқасында ол қалай үлес қосты, Орбұлақ шайқасы қалай жеңді деген сияқты. Бұл жерде дұрыс жауап болады бізде Әйтеке би. Келесі сұрақ. Әйтеке би жоңғарларға қарсы бірігіп соғысуға ықпал етті. Кімдердің? 1. Қытай, орыс, мынау казактар, еділ казактар емес, сөйтіп айтады ғой. Мынау казактар, қазақ емес, казак. Түркмен, Әзірбайжан, қытайлардың, өзбек, моғол, ойраттардың, қазақ, қарақалпақ және қырғыздардың. 1, 2, 3, 4. Ал Қазыбек Абылай ханды босатып алмады ма қалдан сереннен дейді. Негізі тарихи кітаптарда солай жазылады. Яғни Қазыбек би Абылай ханды жоңғарлардан босатып алған деп. Қалдан серен Қазыбек бидің жаңағы дауысының қазға ұқсастығына қарап оны қаз дауысты деп атаған деген сияқты айтылады. Тарихта сондай ақпарат жазылған. Абылай хан туралы тағы бір кино бар, көшпенділер деген. Сол киноны көрсек, ол жақта енді кинодан мүлдем басқаша береді. Бірақ әрине тарихты кинодан үйренудің қажет жоқ, әрине. Кинода кішкене әспеттеп ойдан шығарып береді ғой. Бірақ кейбір тарихи ақпараттарды есте сақтағанға жақсы да просто кино. Бұл жерде дұрыс жауап болады оқушылар бізде қазақ, қарақалпақ және қырғыздардың. Келесі сұрақ. 17-18 ғасырдың аралығында жоңғарлардың сыртқы саясаты белсенді сипат алды қай қонтайшының тұсында? 1, 2, 3, 4. Қайсы болады бұл жерде? Қара жорға емес па дейді. Қара жорға деген нені айтып отырсыз, түсінбедім. Бұл жерде дұрыс жауап болады оқушылар, әрине 1. Яғни қонтайшы Себен Араптанның тұсында жоңғарлардың сыртқы саясаты белсенді сипат алған болатын. Кеттік, келесі сұрақ. Хандықтың бөлшектенуін болдырмай, елді ойраттардан қорғауға халықты жұмылдыра алған хан. 1. Сәмеке, 2. Болат, 3. Әбілхайыр, 4. Тәуке. Ал айтамыз, қайсы болады бұл жерде?
Ильяс, рахмет. Айтпашы, жаңа жылдармен оқушылар, келе жатқан жаңа жылдармен пока осыны аяқтап тастайық, сосын құттықтаймыз. Жаңа жылдармен келе жатқан рахмет, Ильяс. Бұл жерде дұрыс жауап болады. Тәуке хан елді жұмылдыра алған болатын. Қалған Сәмеке Болат Әбілқайыр өкінішке орай жұмылдыра алмады. Келесі сұрақ. Тәуке ханды Спартаның ақылгөйі Ликургпен теңеген орыс ғалымының аты кім? Левшин, Радлов, Томсен, Бартолд. Бес мыңға толтырып тапсыздар ғой, рахмет. Бұл жерде дұрыс жауап болады бізде оқушылар. Молодец, жарайсы. Уже 17 оқушы. Почти 20-ға жоқ оқушы дұрыс жауап берді. Бұл жерде бізде дұрыс жауабы болады. Левшин. Спартан ақылгөйі Ликургпен теңеген. Айтпақшы оқушылар, жаңаға өткен сұраққа қатысты бір сіздерге подсказка. Егер қаңтар оқудан келіп жатса, естеріңізде сақтап алыңыздар. Сіздерге подсказка ретінде айтайын. Тәуке ханды Спартан ақылгөйі Ликургпен теңеді. Кім? Левшин. Қара, Ликург деген Л деген әріп бар ма? Левшин деген Л деген әріп бар. Яғни, естеріңізде ақпарат қалай қалдырасыздар? Левшин деген Л деген әріп бар, Ликург деген Л деген әріп бар. Осылай. Тәуке ханды Ликургпен теңеді, Левшин. Левшин Тәуке ханды кіммен теңеді? Ликургпен теңеді. Левшин деген Л деген әріп бар, Ликург дегенде Л деген әріп бар. Бұл осылай жаттасаңыздар оқушылар, естеріңізде өте жақсы қалады. Атап былай тупо зубрить ете беретін болсаң, сенің миың ұмытып қалады. Осылай Л деген әріп, анада Л деген әріп, мынада да Л деген әріп деп байланыстырсаң, сен ұмытпайсың, тез жаттап аласың. Енді бұл лайфхак оқушылар, өздеріңіз білесіздер, қолдану, қолданбау. Сонымен келесі сұрағымыз. Тәуке хан жоңғарларға қарсы құрылтай өткізді қай жылы? Әрине, бізде бұл жерде дұрыс жауабы болады. Бұл 15-18-де билікке келіп пе дейді. 1715-18-де Тәуке хан қайтыс болған уақыты. 15-18-де бұл Тәуке хан қайтыс болған уақыты. 1680-де Тәуке хан билікке келеді. 1711 бұл Абылай ханның туған уақыты. Яғни Абылай хан дүниеге келген жыл. Сонда мына жерде дұрыс жауап болады 1710. Сонымен оқушылар, біз бүгін 29 сұрақты талдаппыз. 29 сұрақты талдаппыз, 29. Сіздерде ақырын жүріп анықпас, еңбегің кетпес далаға деген сияқты біздің Абай атамыздың сөзі бар.